Қызыл Шамбаланыз деу жолында Олы Гурудың құпиялары мен жұмбақтары, Гималай экспедициясы айналасындағы тыңшылық ойындар, суретшінің көрегендігі. Рерихті тыңшы етіп көрсету Олы Британияға тиімді болды. Жаңа елді құрушы Рерихтің жоспарының артында не тұрды? Махатма Ленин, немесе буддистік коммунизм ба? Даңққа өрлеу. Махатманы жас кеңес билігіне аттандырды. Сәлем Раушан гүлі және зеттілік лала гүлі дейміз. Доллардағы сурет және әлем туы. Доллар қағаздарын шығарушылар туралы аңыз. Нью-Йорк мұражайының құпиясы. Бұл Шамбалаға қақпа жағырафияда емес. Адамның ішкі әлемінің жазықтығында жатыр. Гималайға сапар. Олы гуру жолы. Қызыл Шамбала бағдарламасында. Адамзат қашанда кәрзенкедегі шаяндар секілді өрмелейді. Үнемі күдік үстінде, бір жерге талпынады, бірақ өз ұмтылысының маңызды түйінін білмейді. Николай Рерих. Жоғалған Тибет шатқалдарында жұмбақ қызыл Шамбала деп аталатын ел орналасқан. 2000 жылдан бері жер адамдары оны іздеп табуға талпынуда. Аңыздарға сүйенсек, Шамбалада аса ақылды, мықты, ағартушы жоғары ұстаздар өмір сүреді. 1926 жылы Шамбала бір ғана адамға өз құпиясын ашады. Ол орыс суретшісі, ақыны, этнографы Николай Рерих. Осы оқиға арналған оның картиналары әлі күнге дейін көрермендерді қуантуда, бірақ олардың тек санаулысы ғана туындының сырына терең бойлай алады. Аңыз бойынша Шамбала Рериха оның Тибетке сапары барысында ашылады. Оның экспедициясы ақш тарапынан қаржыландырылған. Сондықтан ресми түрде америкалық болып саналған мен бұл сапарды Кремльде қаржыландырған дейді. Ол шетелдегі кеңес консулдығымен, елшілігімен байланыста болған. Он общался с представителями советской власти, и в последующем он приезжал в Советский Союз. Олармен сөйлескен, кейін кеңес одағына келіп байланыстарын ғайтқан дейді. Мүмкін НКВД-мен ара қатынаста болған шығар. Олар қызыл Шамбаланы іздеу жолындағы тибеттік Гималай жобасын қаржыландырған. Такой красный Шамбалы, где внешняя составляющая это... Ондағы ашық мақсат, өнер, мәдениет артефактілерін табу болса, жасырын мақсат, ол мистикаға қатысты. Қызыл Шамбаланы шынайы қала ретінде іздеп тауып, өзге әлеммен байланысу. Контактов с махатмами, контактов с каким-то иным миром, иной действительностью. В этом году исполняется 140 лет. Биыл көрнекті суретші, қоғам қайраткері Николай Рерихтің туылғанына 140 жыл. Рерихтің өмірі мен шығармашылығы жайында көптеген аңыз әңгімелер тараған. Бір тарихшылар оны кеңес тыңшысы деп санайды. Біреулері оны Британия және Америка барлау қызметімен байланыстырады. Бұлай деп санауға негіз болған Рерих экспедициясының Америка үкіметі тарапынан қаржыландырылуы. Дәлірек ақш ауыл шаруашылық министрлігі ақша бөлген. Рерихті тыңшы ретінде көрсету Ұлы Британияға тиімді болды. Біз қазір соңғы оқиғалар негізінен кейбір батыс елдерінің қандай ұстанымда екенін білеміз. Олар Ресейдің дамуына, өсуіне мүмкіндік бермейді. Рерих Ресей мәдениетінің батысқа ықпалдылығы тұрғысынан өте маңызды, мықты фактор болды. И, конечно, было, за что его таким фактором почитать.
Гималайская эпопея. Рерихтың Гималай эпопеясы құпияға толы. Үндістан ол уақытта Британ тәжінің маржаны болған. Сондықтан Ұлыбритания өз боданының кез келген тойтарысының бетін қайтаруға дайын тұрды. Олар Рерихтың Азия экспедициясын жіті бақылады. Оның үстіне, оның Қызыл Мәскеуге және Кеңес одағына сапары пайымдауға азық болды. Сондықтан оның Гималайға баруы Лондонды дүрліктірді. Британдықтар Орталық Азияны өз ықпалының аумағы деп қабылдады. Когда русский орыс Азияға барса, немесе барайын деп жатса, оған күдікпен қарайды. Кім? Ағылшындар. Мы же знаем о большой игре. Біз үлкен ойын туралы білеміз ғой. 20-шы не 19-шы ғасырда емес. Одан әлде қайда ерте. Сол уақыттағы тежеу саясаты өкінішке орай қазір де бар. Ал ол кезде кеңінен тараған. Ресейдің көптеген мәдени қайраткерлері осы тежелісті сезінеді. На себе ощущали вот это сдерживание. Өткен жүз жылдықтың 20-30 жылдарында Рерих әлемге кеңінен танымал болды. Көптеген елдерде Рерих дүниеге келген Агни-йоганы ұстанатындар қауымдастығы құрылады. Ол патшалар мен президенттермен дос болады. Оның ақылына әлемнің мықтылары құлақ асады. Америкада Рерих гуру және соғыстың қарсыласы мәртебесіне ие болады. Әсіресе ауқатты адамдар арасында аса құрметке ие болады. Олар Рерихті қаржыландырып, тіпті оған арнап мұражайды ашады. Көзі тірі кезінде 1929 жылы Нью-Йоркта арнайы Рерих үшін алып мұражай тұрғызылады. Пик, наверное, пришелся на 29-30-й. Шыңырау биегі 1929-шы, 30-шы жылдарға дөп келген шығар. Мүмкін 33-шы жылға дейін. Тіпті АқШ ауыл шаруашылық министрінің өзі Рерихтің мүддесін қолдап отырған. Рерихтің мәдени мұраларды сақтау жөніндегі шарты дауысқа салынып мақұлданады. Оны екі мәрте әлемнің Нобель сыйлығына ұсынады. Оған мұрындық болған Рузвельт үкіметіндегі ауыл шаруашылық министрі. Рузвельт Рерихтің бұл шартына қол қойып, ол шарт суретшінің өз атын иемденеді. Сегодня, рассматривая жизнедеятельность, творчество и те... Бүгінде Рерихтің өмір жолын, ол қатысқан әлеуметтік процестерді қарастыра отырып, көптеген авторлар оны авантюрист ретінде тануға тырысады. Единение лелеял гораздо более обширные планы. Так, некоторые... Кейбір зерттеушілер оны тұтас бір мемлекет, жаңа ел құрмақ болды деп айыптайды. Новую страну. В том числе его воспринимают как сектанта, который... Бір жағынан оны Агни-йога секілді өз жеке дінін қалыптастырмақ болған сектант ретінде қабылдайды. Тек мәдени емес, тұтас бір мемлекетті құқықтық кеңістік жаратпақшы болды деп сөгеді. Тіпті АқШ үкіметі Рерихті ұсынылған нұсқаларды ауыстырып жіберді деп айыптайды. Подменил некие предложенные варианты, для чего... Яғни олардың бастапқы мақсаты ауыл шаруашылық өнімдерін жинау, тұрғындардың этникалық ерекшеліктері туралы мәліметтер жинау. Бірігу мақсатында көтерілістік қозғалыстармен, ұлттық көсемдермен келіссөз жүргізу болатын. Шындығында Рерих басында қазан төңкерісін қабылдаған жоқ, бірақ бірте-бірте оның кеңестік Ресейге деген көзқарасы өзгере бастайды. Әлемдік пролетариат көсемі Владимир Ленин қайтыс болғаннан соң ол кеңес үкіметімен байланыс түседі. Тіпті Алтайға Белуха атты концессия алмақ болады. Алтай Рерихті жабайы сұлулығымен тәнті етеді. Ол барлық мәдениеттің бастауы осында жатыр деп шешеді. Тем не менее, именно Алтай. Тура осы Алтай Рерихтің ойы бойынша жаңа елдің, жаңа мемлекеттің бір бөлшегі болуы тиіс. Нового государства. И правда заключается в том, что ради достижения своей цели Николай Константинович. Өз мақсатына жету үшін Николай Рерих түрлі саяси қадамдарға барудан тайынбай. Комбинации. В то время.
время американцы... Ол уақта ғылшындар мен американдықтар жас ксроның күрен тағатыстана күтіп жүрген. Олар кеңес республикалар ішіндегі кез келген сепаратистік қозғалыстарды қолдай. Рерихтің Орталық Азиядан жаңа ел ашу туралы идеясы оларға ұнап қалады. И здесь, конечно, мечта Рериха о том, осы жерде Рерихтің Азиядан, оның ішінде кеңес одағына кіретін елдер аумағынан Советского Союза некое новое государственное жаңа мемлекеттік білім, жаңа ел ашу туралы ойы кейбір америкалық саяси элитаға жағып кетеді. Представителям американской политической элиты. Миф о попытках Рерихта. Рерихтің Орталық Азия аумағында жаңа мемлекет салу идеясы жайындағаныз көптен бері ғаламторды шарлап жүр. Алдымен Рерих ізденісінің рухани болмысын түсіну қажет секілді. Бұл жерде мәселе нақты бір жаңа мемлекет құру жайында емес. Рерих Азия даласында адамдардың рухани бірігуі орын алады деп үміттенген. Объединение людей. Бұл болашақ жаңа ел әлемді құтқарудың және біріктірудің жолы болады деп армандауы оның идеясына дәл келеді. Ол Азия жерінен осы идеяның үндестігін табу жолында көп тер төкті. Өйткені Азияда өз құтқарушысын күтіп жатты. Жалпы барлық дін осыны күтеді. Құтқарушымыз келеді деп үміттенеді. Азап, ауыртпашылық арқылы тазарып, жаңа ғасырға аяқ басамыз дегенге сенеді. Через какое-то очищение придет к новому светлому веку. Ары қарай көретіндеріңіз, Махатма Ленин және буддистік жол. Использовать буддизм. Кеңестік коммунизмнің шығыста ықпалдылығын арттыру үшін буддизмді пайдалану. На востоке. Доллардың суреті мен әлем туы. Бүкіл әлемге орыстың екпесін еккені үшін біз Рерихтің алдында қарыздармыз. Бағдарламаның бірінші бөлімінде Қызылшам баланы іздеу жолында Гималай сапары. Ол Қызылшам баланы шынайы қала ретінде іздеп табу жайындағы мистикаға құрылған. Новая страна. Аңыз ба әлде шындық ба? Именно Алтай. Тура осы Алтай Рерихтің ойы бойынша жаңа елдің, жаңа мемлекеттің бір бөлшегі болуы тиіс. Махатма Ленин. Бүгінде біз осы сөз тіркесін күлкіге айналдырамыз. Бірақ ол уақытта шығыстың көптеген дін қайраткерлері үшін бұл сөз тізбегі мүлдем күлкілі емес болатын. Рерих коммунистік идеяның буддистік іліммен байланысын түйсікпен сезетін. Махатмалар кеңес одағында не болып жатқанын жіті бақылап отыратын. Советском Союзе. Гималайда сіздердің не тындырғандарыңызды білеміз деп жазатын махатмалар. Писали махатмы. Сіздер жалғандық пен жоққа нанушылықтың көшеті болған шіркеуді жаптыңыздар. Сіздер ескішілдіктің жолбашысы болған тоғышарлықты жойдыңыздар. Сіздер тәрбиелеу түрмесін қираттыңыздар. Сіздер 200-тілер отбасын талқандадыңыздар. Сіздер қолдар әскерін өртедіңіздер. Сіздер өрмекшілердің көзін құрттыңыздар. Сіздер түнгі көбелектердің қақпасын бекіттіңіздер. Сіздер жерді сатқындардан тазарттыңыздар деп. Махатмалар жас кеңес үкіметіне Раушангүл сәлемі мен ізеттілік лала гүлін жолдайды. Осы жерден махатмалардың Мәскеу коммунистеріне әйгілі жолдауы шыққан. Махатма Лениннің қабіріне Гималай жерінен бір уыс топырақ. Барлық сыйды Рерих 1926 жылдың маусым айында нарком Чичеринге тапсырады. Сондай-ақ 1925 жылдың қазан айында суретші Ленинның тауы картинасын салады. Картинадан көсемнің бейнесін бірден тануға болады. Кітаптардың бірінде Ленинның пайда болуын ғарыштың сезімталдығы деп қабылдаңыздар дейді. А Рерих и его окружение в какой-то момент сочли для себя возможным
Рерих және оның айналасындағылар кеңестік коммунизмнің шығысқа ақпалдылығын арттыру үшін буддизмді пайдалану туралы идеяны кеңес тамырына бойлату керек деген ұйғарымға келеді. Коммунистического влияния на Востоке. Здесь придется разоблачить. Осы жерде ғаламтор мен баспасөз бетін шарлап жүрген тағы бір аңызды нақтылау керек. Рерих бір ақш долларының бетіндегі суреттің авторы деген кәуесет. Оны Рузвельттің тапсырысы бойынша масон символикасы бенеленген көкқағаз бетіндегі дизайнның авторы болған дейді. Рерихтің суретті салуға физикалық тұрғыдан мүмкіндігі болған жоқ. Ол уақытта ол Манжур елінде болған. Оның үстіне Рерихтің долларға деген көзқарасы белгілі. Сіздер доллар патша деп бекер шошисіздар. Ол патша емес, езуші жендет. А демократия – подданные рабы всего владыки. Бұл туралы соңғы уақытта аз жазылған жоқ. Ол расталмаған. Және олай болуы мүмкін емес. То, что Рерих Рерихтің бірнеше жыл Америкада тұруы, оның экспедициясы Америка тарапынан қаржыландырылуы ол рас. Это правда. В Америку он попал не по ол Америкаға өз еркімен тап болған жоқ. Оны дәріс оқуға шақырған. Ол Құрама Штаттардың мәдени қоғамына терең әсер қалдырады. Ол төңкеріске дейін Ресейде жүргенде құрған жоспарлары, яғни Азияға саяхат 20-шы жылдардың басында Америка үшінде тиімді болды. Начало 20-х годов. Рерихтің доллар қағаздарын шығаруға атсалысқаны туралы аңыз мүмкін оның әлемді зерттеу жұмыстарымен байланысты болар. Мәдени мұраларды қорғауға шақыру шартының ресми белгісімен үндесіп жатқандықтан да болар. Ол 1935 жылы, 21 мемлекет тарапынан қабылданған. Рерихтің ойынша, бұл белгінің көне сипаты бар. Бүкіл әлемде кездеседі, сондықтан қандайда бір секта, дін және дәстүрмен шектеле алмайды. Немесе ол сана эволюциясын елестетеді. Мәдениетке немқұрайды емес, тәнті болып қарайтын ел оны болашақтың тірегі деп қабылдайды. Бұл туралы Рерихте айтқан, елдің жағдайын экономика емес, қаржы емес, адамдардың деңгейі анықтайды. Адамдар мәдениетті болса, елде мәдениетті, сонда ақша да өзінше құйылады дейді. Позднее он напишет, что на создание. Кейінірек ол домалақ бейнесіндегі әлем туын жаратуға Андрей Рублевтің үштік иконасы түрткі болған жазады. Троица. Негізінен Рерихтің көптеген мәтіндері эзотерикалық белгілермен безендірілген. Ол қарапайым адамдарға түсініксіздеу. Мистика, сиқыр, суретшінің қызығушылығын арттырған. Осы жерден барып Рерихтің гуру ретінде махатмалармен сұхбаттасу бейнесі пайда болған. В последующем Рерих отказался от спиритизма и даже кейінірек Рерих спиритизмнен бас тартып, тіпті оны сынға алады. Енді махатмалармен тікелей сұхбаттасуға мүмкіндігі ашылғанын білдіреді. Рерихтің экспедиция барысында махатмалармен сұхбаттасуын Шамбалаға жол ашты деп қабылдайды. Оны рухани әлем деп қарастырады. Ал негізі Шамбала қақпасы жағрафияда емес. Адамның ішкі әлемнің жазықтығында жатыр. Внутреннего мира человека. Несомненно, Николай Рерих обладал. Николай Рерих шындығында сәуегейлік күшке ие болған. Оның картиналары болашақтың айнасы. Қара түнек пен жарық арқылы өткен және болашақ әлем бейнеленеді. Жас кезінде көркем сурет академиясын енді аяқтағанда Рерих археологияға өстенеді. Ежелгі орыс елі тарихы бойынша жазған еңбегі бүгінде тарих беттерінен маңызды орын алады. Оның сәуегейлік дарыны сол кездің өзінде оның суреттерінен айқын байқалады. Теңіздің арғы жағындағы картиналар не дейді? Тауда қорған тұр. Ол анық көрініп тұр, бірақ ол жерде негізі орман басқан тау болған. Ал Рерих болса, қиялын іске қосып, ол жерден бекініс салады.
Ал Рябинин қазба жұмыстары кезінде бұл бекіністі тауып алады. Это крепость Любша. Бұл солтүстік Еуропаның ежелгі тас қамалы. 6-шы ғасырға тиесілі. Рерих пишет целый ряд. Рерих и Жельга Византия стилінде көптеген әуле бенелерді салады. Ол орыс мәдениетінің қайнар көзін іздей. Ол мәдениеттердің біртұтас тамырын іздей. Осы кезде Рерихтің шығысқа деген қызығушылығы артады. Ол Петербурда Будда ғибадатханаларына арнап тамаша витраждар жасайды. Әрине, Рерих солтүстік модернінің өкілі ретінде онда жұмыс істеу керек. Сондықтан Будда ғибадатханасы бір жағынан буддистік, бір жағынан петербурлық болып саналады. Петербурлықтар мұның біздікі екенін жақсы түсінеді. Сол сияқты Рерих Петербур мешітінің құрылысын салуға да қатысқан. Ол бәріне бірде қолдау көрсету қажет деп санайтын адам. Үндістанда жүріп, Николай Рерих 2-ші дүниежүзілік соғыстың 1-ші күнінен бастап, Ресейге көмектесудің бар мүмкіндігін пайдаланады. Кіші ұлы Святославпен бірге ол картиналар көрмесін ұйымдастырады. Түскен қаржыны Қызыл армия қорына аударады. Газеттерге мақала жариялап, кеңес халқын қолдап радиодан сөйлейді. Осы кезеңде бірқатар картиналар салады. Игорь Жорығы, Александр Невский, Батырлар оянды және тағы басқалар. Онда орыс тарихын бейнелеп, фашистердің жеңіліс сәтін болжайды. Рерих және оның отбасы бұл ретте өте патриот болған адамдар. Олар қайда жүрсе де қашанда Ресейге оралуға талпынған. Олар бұл мәселенің шешілуін 30-шы жылдардан бастап есептегенде ондаған жылдар күтеді. Үнемі жоқ деген жауап алған. Ұлы Отан соғысы басталады. Негізі 2-ші дүниежүзілік соғыс деп атайды. Бірақ Ұлы Отан соғысы ғой. Оның екі ұлы да Қызыл армия қатарына жазылады. Жазылуға болады, бірақ мүмкіндіктері жоқ. Олар қабылданбайды. Олар ақша жөнелтеді. Қару жараққа қаржы жібереді. Басқалай да көмек көрсетеді. Бүгінде Рериха деген көзқарас екі ұшты. Біреулер оны гуру, жаңа сектаны құрушы деп есептейді. Басқалары оны ұлы мәдениеттің маңызын ашып берген ғажайып адам. Өз отанының шынайы патриоты деп санайды. Кімде-кім орыс халқына қарсы жарақтанса, оны өз арқасымен сезеді. Қорқыту емес, бірақ халықтың мыңжылдық тарихы осылай дейді. Дұшпандар ыршып түседі, ал орыс халқы егін алқабынан жаңа қазынаны тауып отырады деп жазады Николай Рерих. Писал Рерих. Идея адамзатты құтқару. Бұл идея мына сөздерден байқалады. Ресей, Мессия, халық болашағы. Міне осылай, Мессия кейбір үшін кейіпкер, ал Рерих үшін ол бүкіл ел. Ол өмір бойы еліне деген зор сүйіспеншілікпен, сенімен өмір сүрді. Оны сынап мінетін адамдары қатты қателеседі. Олар оны сөкпеу керек, қайта алғыс жаудырулары қажет. Ол бүкіл әлемге орыс екпесін егіп шыққан үшін Рерихтің алдында қарыздарымыз. Тыныш жатқан бүркіттің үркуінен, желдің дауылға айналуынан, адамдардың мағынасыз әңгімесінен қорқыңдар. Николай Рерих.